Қырғызстан шекарасындағы жанжал аздай, оған енді Өзбекстан шекарасы қосылды. Бекеттегі жағдай қазір өте күрделі, арғы бетке өте алмай кептелген жүк көліктерінің ұзындығы 1,5 шақырымға жеткен. Көршелге бағытталған жүргізушілер Сарағаштағы Қоныспаев өткізу бекет алдында ұзын сонар кезекте тұр, бәбден шаршағандарын айтқан. Сөздерінше оларды арғы бетке өткізбей отырған көрінеді. Кеденшілер 200-ге жуық жүк көлігінің Өзбекстанға кіре алмауына жүргізушілердің өздері кінәлі дейді. Айтуларынша өзге елге өту үшін жүк көлігіне арнайы рұқсат алынуы тиіс. Ал жүргізушілер көлік инспекциясынан ондай құжат рәсімдемеген. Мына жерде жүк бар дейді, Қытайдан Өзбекстанға болтшы барат шофер. Барат артат, Өзбекстанға қарай кетеді. Ол жақта раз тоқтап қалады. Оказывается, надо разрешение, допустим. Ешкімнен сұрамай, ешкімнен не алмай, барат.